Hello everyone. Баршаңызға сәлем. Prepositions of place бұл ағылшын тілінде сөз бен сөйлемді байланыстыратын көмекші сөздер, яғни заттың адамның орнын білдіреді. Егер бір зат бір нәрсенің бетінде жатса, яғни беткі қабатында тұрса, онда біз on деген көмекші сөзді қолданамыз. Қазақша шылау, я. Мысалы, this bag is on the table. Яғни біз үстелдің бетінде жатыр деп айтқымыз келсе, онда on деген шылауды қолданамыз. Дәл солай адамға да, мысалы, адам бір жерде отыр, яғни бір орындықта отыр деп айтқымыз келсе, this man is on the chair деп айтамыз. Және егер осы сөмкені біз мысалға алдық, осы сөмкенің қасында, яғни маңайында кітап жатыр деп айтқымыз келсе, онда не деген шылауды қолданамыз. Не көмекші сөз, не маңында, жанында жатыр, я. Мысалы, this book is near the bag, near the bag. Егер осы біздің кітап сөмкенің артында болса, артында, онда behind деген көмекші сөзді қолданамыз. Мысалы, the book is behind the bag. Дәл солай адамға да, мысалы, адам дүкеннің артында жүр десек, this man, бұл адам, this man is behind the shop, behind the store. Егер осы кітап бір зат, мысалы, басқа болсын, осы кітап болсын, сөмкенің алдында тұр дегіміз келсе, in front of деген көмекші сөзді қолданамыз. Мысалы, the book is in front of bag. In front of bag. Яғни, осы сөмкенің алдында тұр, я, қарама қарсы тұр, алдында тұр, in front of. Және жаңа айтқандай, егер дәл қасында, прям жап-жақын қасында тұрса, онда by деген көмекші сөзді қолданамыз. Мысалы, this book is by the bag. Және тағы бір көмекші сөз, ол астында, яғни under, астында. Мысалы, мына кітап осы сөмкенің астында жатыр деп айтқымыз келсе, the book is under the bag. Under the bag, міне. Under the bag. Above деген, яғни бір зат немесе бір адам бір нәрсенің үстінде тұрса. Мысалы, біз мына сумка кітаптың үстінде тұр ғой, сондықтан the bag is above the book. The bag is above the book. Немесе there is a bag above the book. In деген шылау, мысалы, осы кітапты, осы сөмкенің ішіне салсақ, онда in деген шылауды қолданамыз. Мысалы, the book is in the bag. Яғни, салынып тұрған ішінде тұр, in the bag. Адамға да қатысты. Мысалы, this man is in the car. Яғни, көліктің ішінде отыр, in the car. Ал енді, егер екі заттың ортасында бір зат бар, бір адам бар деп айтқымыз келсе, онда between деген көмекші сөзді қолданамыз. Мысалы, this pen is between the bag and the book. Яғни, екеуінің ортасында жатыр. This pen is between the bag and the book. Көмекші сөз, ол below. Яғни, біз бір деңгейде төмен тұр деп айтқымыз келсе, мысалы, осы сөмке үстелден бір деңгей төмен тұр. Яғни, астында тұр деп айтқымыз келсе, төменірек. Онда, мысалы, бетіп айтамыз. This bag is below the table. Below the table. Кей кезде үстелдің астына қарай қоямыз ғой, сол кезде, яғни бір деңгей төменірек. The bag is below the table деп айтамыз. At деген көмекші сөз
ішінде деген мағынаны білдіреді, яғни адамға қатысты тек қана айтылады. Егер адам бір іс-шараларда, үйде, кездесулерде жүрсе, нақты мекен-жайы белгісіз болған жағдайда қолданамыз. Мысалы, she's at home now. Ол қазір үйде. On Sunday he will be at the concert. Жексенбі күні ол концертте болады. Last Saturday he was at the stadium. Өткен сенбі ол стадионда болды. Егер адам белгілі бір мақсатпен бір мекен-жайда жүрсе, мысалы, my brother is at school, менің ағам мектепте, яғни ол бір мақсатпен оқу үшін жүр. Егер видео ұнаса, лайк басып коммент қалдырыңыздар. Осы каналға тіркеліп қойыңыздар, жаңа видеоларды күтіңіздер. Назарларыңызға көп рахмет.